Өліп қалсақ ше? Телефон шұқып, Фейсбукке кіріп, ВК-ға кіріп өліп қалсақ ше? Міне көз алдыңызға келтіріңізші осы нәрсені. Өліп қалсақ ше? Бірақ біз өлім келмейтіндей өмір сүріп жатырмыз да. Өлім бізге келмейтіндей, мен өлмеймін дейтіндей өмір сүріп жатырмыз да. Жоқ, ағайын, өлім келеді. Әрбір момын мұсылман баласы өлімге дайын жүру керек. Өлімге өте қатты болу, дайындық болу керек. Бізді мынау орамал орап алған қыздарымызды интернетке шығарып жіберіп жатыр ғой. Үйтіп жатыр, бүйтіп жатыр, бетіне пердеше, қолына шейін қолғап киіп алыпты. Мен көріп шошып кеттім деп қояды. Конечно, тыр жалаңаштарды көре беріп қуанып жүргеннен кейін орамал орағанды көріп шошып кетесің. Сақал қойғандарды көрсем қорқып кетемін дейді. Карл Марксті көрсең жүрегің жарылып кетер екен да. Мұрнына шейін сақал шығып кеткен ғой, Карл Маркстің мұрнына шейін сақалы бар ғой. Энгельстің де, Лениннің де мысалы. Ана қазір гей дегендер шыққан. Құлағына сырға тағып алған, құлағына сырға тағып жүр, шашын түйіп алып жүр да. Ешкім осы турасында сөйлемейді, білесіздер ме? Ешкім айтпайды, ешкім. Анау сақал қойып алды. Қояды да. Бет өзінікі ғой ол.